Маусым айында Алматы облысында ауыл аманаты бойынша азаматтарға қаржы беру басталады. Қазірдің өзінде 4000-ға жуық өтініш түскен. Құзырлы мекеме оның 85-і барлық талапқа сай деп отыр. Қазір өзге де өтініштер жіті тексерілуде. Президент пәрменімен ауыл аманаты пилоттық жобасы 2019 жылдан іске асып жатыр. Кезек биыл Алматы облысына да жетті. 2023 жылы облыс ауылдарының әлеуетін жақсаруға 8,2 миллиард қаржы қарастырылып отыр. Мемлекеттік бюджеттен бөлінген қаржы екілікпен түсетіп жоспарланған. Бүгінде Қонаев әлеуметтік корпорациясына 2,3 миллиард теңге түсті. Қалған бөлігі шілдеде аударылмақ. Ауыл шаруашылығы басқармасы маусымнан бастап өтініштері заңдастырылғандарға қаржы тарату басталады дейді. Ауыл аманатының келген кез келген көре алады дегенмен өзіндік талаптары да бар. Кез келген азамат өтініш бере алады. Бұл өзі бұл шағын кредит алудың өзінің несі ережесі бар. Алатын адамның кепілдікке қоятын үйі болу керек. Болмаса басқа да жаңағы шаруа базы дейді ғой, мал қорасы болса болады. Қосымша жерді де кепілдікке қоя алады, егер ақша жетпей жатса. Берілетін ақша кепілдіктің 70%-ын береді. Мысалы, үйін 10 миллионға бағаласа, соң 70%-ын ала алады. 5 миллионға бағаласа, соң 70%-ын ала алады. Ауыл аманаты бағдарламасына қатысуға облыстағы 133 ауылдық округ азаматтарының мүмкіндігі бар. Демек, 9 ауданның халқы бұл тізімге кіреді. Тек Қонаев, Талғар, Есік, Қаскелең қалаларының тұрғындары жобаға қатысуға құқылы емес. Себебі, 3 аудан орталығында табыс деңгейі жоғары. Ал Қонаев облыс орталығы болғандықтан қала санатында. Несиені бір жылға жаңа каникул дейді, бір жыл ақша төленбейді, қандай несін құймайды. Бір жыл өткеннен кейін бастап график свободный дейді, өзі де графикті жасайды, қай кезде қалай төлей алатынын жасайды. Кварталына бір ма, айына бір ма, жылына бір не графикін жасап келеді, бізбен келісімшарт отырады, сол бойынша ақшаны төлейді. Бұл 5 жыл, 2,5%. Бұл өте жақсы бағдарлама халыққа. Егер халық өзі шын ниетімен жақсы осы мақсатта жұмыс істейтін болса, бұл өте жақсы табыс көзі деп ойлаймын. Атаулы жоба негізінде 2000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарлануда. 1600-ге жуық адамға төмен пайызбен шағын несие берілмек. Ал халық табысы 1,5 есеге өсіп, жұмыссыздар 30%-ға азаяды деп күтілуде. Азаматтар үшін несиенің ең жоғарғы көлемі 8,6 миллион теңге, ал кооперативтерге 27,6 миллион теңге беріледі. Пайыздық мөлшерлеме 2,5%-тен аспайды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Қонаев.